Енді Аринаның үй жағына келіп қалдым. Өзі келе жатыр. Е, привет! 2 күн бірге өткіземіз. Решили так еще парный. Я думал, ты не скоро выйдешь. Ой, ой, қойшы. Осылай. Достар, енді эфирде жоқпын, но сториске енді шығуға тырысамын. Күнде емес, конечно, но буду стараться выходить в сторис больше. Қазір Тима келді. Баршаңызға ассалаумағалейкум, қайырлы күн! Тамақ ішуге бара жатыр. Сейчас тамақ ішеміз, потом у нас планы, сейчас будем планы строить, потому что скоро Тима Шымкентке барып қайтады бір өзі өзі. Одан кейін артынан мен барамын, құдай қаласа, иә. Да. А я буду работу искать дегенсің ба? Эй, я тоже работу должен искать. Мен де Да. жұмыс табуым керек срочно. Жұмыс Өйткені жасаймыз. Иә, жұмыс жасаймыз. Будем работать и будем деньги собирать на той. Той, той. Давай. Аринаның шашының заколкасын қараңдар. Кәне, Арина, көрсет шашын азан. Ойбай, күштісің ай! Біз тамақтануға келдік, қазір тамақтанамыз, иә.